Ал енді Путинге қарыз боп қалдық дегенге келсек, бұл бос әңгіме. Оны доғару керек. Біріншіден, ОДКБ контингенті Путиннің немесе Ресейдің жеке әскері емес қой. Yeah. Бұл ұйымның әскери құрамы оған мүше елдердің бәріне ортақ. Онда Ресейден бөлек Беларусь, Армения, Тәжікстан және Қырғызстанның әскери бөлімдері бар. Қазақстан осы ұйымның толыққанды мүшесі, ОДКБ-нің негізін қалаушысы, сондықтан бәрі заңды қисынды болды. Ресейге келсек, бұл алпауыт ел өзінің геосаяси мүддесінде қорғады. Қазақстанның тұрақтылығы Ресейге өте қажет. Оны дұрыс түсінуіміз керек. Қазақстан мен Ресей стратегиялық әріптестер. Арамызда шынайы достық пен өзара сенім болу керек. Керісінше, басқа саясат жүргізетін болсақ, екі елдің стратегиялық мүддесіне нұқсан келтіреміз. Жалпы біз ешкімге ештеңе де қарыз емеспіз. Қазақстан егемен мемлекет, сондықтан саясатымызда дербес. Көрші елдің журналистері Ресей Қазақстанды құтқарды деп қоймай жазды. Ресей Қазақстанға жақын орналасқан серіктес мемлекет. Бұл құтқару емес. Ортақ мүддемізді қорғау үшін жасалған іс-әрекет деп түсінуге болады. Бұл бір. Екіншіден, осы мәселеге геосаяси ахуал тұрғысынан қарау керек. ОДКБ дегеніміз ортақ ұйым. Ресей және ұйымға мүше мемлекеттер Қазақстанның ғана емес, өздерінің де қауіпсіздігін ойлады. Сол үшін қол ұшын берді. Дейсіз ғой.